Мексиканың Табаско штатында қолына қару ұстаған ер адам қала орталығында тұрғындарға оқ жаудырды. Салдарынан 6 адам қаза тапты. Бесеу оқиға орнында бақилық болса, біреуі ауруханаға жеткізу кезінде көз жұмған. 10 адам жарақат алған. Қазір олардың бәрі қажетті ем-дом алып жатыр. Билік өкілдерінің хабарлауынша шабуыл таңертең жергілікті балалардың бірінде болған. Қазір тергеу амалдары жүріп жатыр.